Шымкентте жұмсақ және корпустық жиһаз шығаратын фабрика ашылды. Бұл осы сала бойынша еліміздегі ең алғашқы ірі өндіріс болмақ. Кәсіпорын қала іргесіндегі Ордабасы индустриалдық аймағында орналасқан. Қажетті инфрақұрылым бюджет есебінен тегін тартылып берілді. Фабрика жылына 1500 дана жиһаз пен жұмсақ төсенін шығарады. Шетелдік инвесторлардың осы жобаға 15 миллион доллар салмақ ниеті бар. Оның 30% кәсіпорынға мемлекет қайтарып береді. Сонымен қатар салық жағынан да жеңілдіктер қаралған. Фабрикада Германия, Италия және түрік компанияларының құрал-жабдықтары жарақталған. Әзірбайжаннан келген тәжірибелі технологтар жергілікті мамандардың кәсіби шеберлігін шыңдап, жұмыстың қыр-сырын үйретіп жатыр. Әзірге фабрикаға қажетті шикізат шетелдерден тасымалдануда. Инвесторлар келешекте қажетті өнімді жергілікті жерден де алуды діттеп отыр. Фабрикада қазірдің өзінде 100-ден астам жаңа жұмыс орны ашылды. Жыл соңына дейін тағы да жергілікті 50 тұрғынды өндіріс орнына тарту ойда бар. Для нас самое важное. Зауытта қызмет істеп жатқан кадрлардың 80% жергілікті тұрғындар. Болашақта бұл көрсеткішті 95%-ға дейін жеткіземіз деген ойымыз бар. Өйткені тігін мен жиһаз құрастыруда жергілікті халықтың тәжірибесі мол. Қалыпты өндіріс жүргізу мақсатында жұмысшыларға барлық әлеуметтік жағдайды жасадық. Олар үйлерінен кәсіпорынға дейін арнайы көлікпен тасымалданады. Тамақ пен киім кешекте береміз.